Сәлем достар, сіздермен бірге Сабико Штока арнасы. Достар, бұл бізде блогер қыздың екінші бөлімі. Және де достар, сіздерге бірдеңе айта кетейін. Мен тағы да 10 күнге қайта оралдым деп жоқ болып кеткен болатынмын. Оның және де өзінің себептері бар. Ендеше біз ары қарай видеомызды жалғастырамыз. Арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Операция сәтті өтсе екен, себебі бұл операция өте қиын болмақ. Я шынымен еще бұл Айгерім деген қыздың бір Диана деген қызы бар екен, сол деген ақшаны өзі жинап келген ғой, 50 000 теңгені. Мәссаған, онда тез бастайық операцияны. 2 сағаттың ішінде бітіру керек қой. Я жақсы, онда тез бастайық. Мәссаған, уже 2 сағат болды. Қашан бітеді екен операция? Диана, саған өте керемет жаңалығым бар. Не болды дейсіз? Айтыңызшы, операция сәтті өтті ме? Я, операция сәтті өтті. Қазір сенің анаңды палатаға жатқызып қойдық, сен барып қарасаң болады. Алақай, рахмет сізге, дәрігер өте көп. Мен анама барсам бола ма дәл қазір? Я, әрине, жүр, кеттік, сені апарайын. Жақсы, жүріңізші тез. Анамды көргім келіп тұр. Мінеки, сенің анаң біздің қасымызда тұрған палатада жатады, 3-ші А палатасы. Я, тез, мен кірсем бола ма? Әрине, бара ғой. Анашым! Қызым, сенде бәрі жақсы ма? Я, анашым, мен сізді қатты сағынып кеттім. Қызым, сенде бәрі дұрыс па? Я, жақсымын, мен күштімін. Сізді көрген соң вообще күшті болып қалдым. Жақсы, мен де сені қатты сағынып кеттім. Айтпақшы, қызым, сен осы менің операцияма ақшаны сен жинат дейді ғой. Я, мам, оны үйге барған соң айтып берем. Сізге егжей-тегжеймен бірге айтып берем. Айтпақшы, қызым, сенің әкең қайда? Әкеңе барып көрдің бе? Мам, оны айтпай қояшы, дәл қазір айтқым кеп тұрған жоқ. Оны айтқым кеп тұрған жоқ, мам, ол тағы арақ ішіп алып үйде сасып жатқан шығар. Қызым, ол сенің әкең ғой. Әкем болса да, бірақ мен оны жақсы көрмеймін. Ол мені жақсы көрмейді ғой, күнде ұрса береді, еще араққа тойып алып жатады. Қызым, бірақ ол сенің әкең, олай айтуға болмайды. Мам, ол туралы сөйлескім кеп тұрған жоқ. Қазір настроениямды құртпаңызшы. Жақсы, қызым. Мам, маған әлі сені осы жерде 4 күн ба, 3 күн ба жатады деп айтты. Я, оны маған да айтты. Сен осы 4 күнде менің қасымда боласың ба, әлде қайда барасың? Мам, мен сіздің қасыңызда отырам. Ана жақта немесе диван бар екен, күшті қызыл. Сода отыратын шығармын. Сіздің қасыңызда сізді қарап жүрем. Жақсы. Мам, сізге қазір демалу керек. Мен ойламай қойыңызшы, менде бәрі жақсы. Сіз демалыңыз, жатыңыз. Жақсы, қызым, менде дәрімді ішіп алуым керек еді, дәрімді ішіп алайын. 4 күн өткеннен кейін. Не, есік ашық тұр ғой? Что-то үйде сияқты. Үйде болса, үйде шығар, ұйықтап жатқан шығар, тағы сасып. Жақсы, жүр, үйге кірейік. Что-то бір күйген заттың еш шығып жатқан секілді, құсқым кеп кетті. Маған да сезіліп тұр что-то. Барып көріп келіңізші. Қазір сен іште отыра тұр, мен барып көріп келейін. Не? Мына жақта тамақ па бір нәрсе күйіп жатыр ғой. Міне 10 сағаттан бері қалып кеткен сияқты, қап-қара болып кеткен. Мәссаған. Фуынан далаға шығарып тастау керек, иісі жаман шығып жатыр. Анашым, не болды? Мына жақта әкең бір бәле істеген ау деймін, что-то жаман иіс шығып жатыр. Сезіп тұрсың ба? Мынау күйіп жатыр бірдеңе. Не екен білмеймін, қап-қара болып кеткен. Не, фу, құсқым кеп кетті, далаға шығарып тастайықшы. Я, қазір онда мен далаға шығарып тастаймын. Мамна, алқашты үйден қуып жібере салайықшы. Жоқ, қызым, қазір менің азын-аулық жинаған ақшам бар, соны алып, қазір
қонақ үйге барып көре жатармыз. Жақсы анашым, жүріңіз онда киімдерімізді жинайық. Жақсы жүр, сен киімдеріңді жина, менде киім жоқ қой. Жақсы жүріңіз, мен киімдерімді жинап алайын. Қызым, мінеки, мен саған коробка алып келдім, сумка тапқан жоқпын енді. Жарайды анашым, бола береді. Так, осыған қазір киімдерімді салып алайын. Менде де көп киім жоқ. Бір-екеу-ақ өзі. Так, мынаны жоқ, бұны киме қойыншы көшеге. Біртүрлі сияқты. Вау, осындай әдемі көйлегім бар, осыны киейінші. Қазір салып қоя салайын. Мам, сенің ақшаң қайда сонда? Бұл үйде тығатын ешқандай жерде жоқ қой. Оны папа тауып алмады ма екен? Жоқ, тауып алмаған, жаңа мен қарап едім. Мінеки мына шетте тұр. Мен осыны ауырып қалмай жатып жұмыс істеп жинағанмын. Бұның ішінде өте көп ақша бар. Жарайды, осы ақшаға сонда біз отельге ма, бір қонақ үйге ма барып тұрамыз ба? Иә, әкең көріп қоймасыншы бұл ақшаны. Қазір тығып қояйын ба, білмей тұрмын. Тез жинал. Анашым, мен болдым, қазір киініп ала салайын. Не дейді? Менде көп ақша бар дейді. Менің как раз арағым бітіп жатыр еді. Барып тартып алмасам, мынаны қоя салайыншы. Енді барып тартып алайыншы. Мәссаған, қызым, мына көйлек саған өте әдемі жарасып тұр. Рахмет, анашым. Әкел бер ақшаны. Сен қайдан тұрып кеттің? Жоқ, саған бермеймін, бұл біздің ақшамыз вообще-то. Әкел дедім, менің арағым бітіп баратыр, тағы да арақ алуым керек мен. Әкел дедім ғой мен саған. Жоқ, бұл біздің ақшамыз, бермеймін мен. Сендер менен құтыламын деп ойладыңдар ма? Әкел бер ақшаны. Жоқ, бермеймін. Мәссаған, не істесем болады екен, Әкенің қолын тістеп алайыншы барып. Әкел бер ақшаны. Жоқ, бермеймін. Айбай қолам. Мама, жүр кеттік, қаштық. Қызым, жүр қаш. Бер келіңдер бері. Той бір тағы қашып кетті. Енді арақты қандай ақша алсам болады екен. Жүр кеттік, қызым, енді пәтер алайық. Чемодан ала салғанымыз жақсы болыпты жолдан, иә? Иә, анашым, мына чемодан еще өзіме қатты ұнады, розовицті әдемі ғой. Жақсы, жүр кеттік, өзімізге отель алайық. Отель деппін ғой. Пәтер алайық. Не? Мына жерде қашаннан бері бомждар кіріп жүре беретін болған, Шағыңдар бар вообще, бұл жақта байлар жүреді. Не? Сіз бізге не деп тұрсыз? Біз пәтер алуға келдік. Жоқ, сендердің бомж екендерің түрлеріңнен ақ көрініп тұр ғой. Не, бомждар кіріп кеткен дейді? Түрлеріне қарасаң, шынымен бомждар сияқты ғой. Сол ғой. Жақсы, оны қойш, жаңағы ше.